Сәлем достар. Мен копилкамды аштым қазір. Енді мына жақта қанша ақша жинағанмын. Соны санап көреміз. Мына жақта көбінесе 5 мыңдықтар. Содан кейін 2 мың доллар мен 10 мыңдықта бар екен. Так, қазір санаймыз. Тұр. Жаңа копилкамды ашқанымды түсіруді ұмытып кетіп, мен не істеп жатырмын, санайтын кезде есіме түсіп кетті да. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 468 мың теңгемен екен. И 100 долларың 135 мың. 468 и 135. Так, қанша болады математик? 598 ба? 598, 599 ба? 599 мың теңге жинаппын. Сіздер де осылай ақша жинаңыздар. 1 жыл жинағанмын. Осыншама ақша болды. Сіздерге де жұғысты болсын өстіп ақша жинау. Енді осы ақшамен не істеймін? Кредит жабам. Кредитіма досрочный погашение жасаймын қазір. Қимайсың, я? Негізі ақшаны жинап, бір армандарыңды орындауға жіберу керек дейді ғой. Мен жақында кредитқа машина алып, арманымды орындағам. Жартысын кредитқа алдық, жартысын ақшаға. Жолдасым қосты жартысын, соны енді сол кредитқа алғаннан досрочный погашение жасап, қазір кішкенесін болсын азайтам. Азая берсін. Сол ақшамыз азаймасын, ақшамыз бізге жұмыс жасай берсін. Табысты болыңыздар. Атаны бәріміз жақсы көреміз, я, қатты. Сіздерде копилка ашып, ақша жинаңыздар. Қанша болса да, мен бұрын 100 теңге жинаудан бастағанмын. Ақша жинап үйренген кезде 100 теңгеден бастадым да, сөйтіп 1000 теңге, 2000 теңге магазиннен қалған сдачаларды салып жинап бастаған. Енді қазір кезде осылай крупныйдан жинап жүрмін. Каждый раз артылған ақшаларды өстіп сала берем. 100 долларларды маған жолдасым жаңа жылда сыйлық ал өзіңе деп берген, бірақ та мен копилкама сақ қойдым оны.